Рекш. Всем привет, меня Найбал. Не ол, айтып бер. Ол Дед Мороз. Қандай, шоколадный? Иә. Ашасың ба? Иә. Ол ойыншық па или жейтін нәрсе ма? Жейсің ба? Ашын, иә. Вау. Ну-ка, бәрін ашып таста, қағаздың бәрін. Қалай, вкусно? Осылай бәрін ашып таста. Оп. Оп. Ал, шоколадты ал, қағаз қал. Мен алып кетемін қағаз. Шоколадты көтер. О, ну-ка. Көрсетші бізге. Мынау қайда? Бізге көрсетші. А, сен сындырып алдың Дед Морозды. Жоқ, осылай көрсетші. Осылай. И осылай. А, құлайды. Міне Дед Мороз. Все, құлады, біз енді жеп қоямыз. Вкусно? Иә. Всем привет! Где Андайба? А менде ештеңе жоқ. Мен привет, менде пряжа бар. Все, айт, пока-пока. Пока-пока.